Маңғыстау облысында бір түннің ішінде саршаян шаққан 7 адам ауруханаға жеткізілді. Дәрігерлердің бақылауына түскен адамдар бір әулеттің мүшелері емес. Саршаяндар шаққандар Бейнеу ауданы, Жаңаөзен қаласы және Боранқұл құрық ауылдарының тұрғындары екен. Саршаян шағып ауруханаға жеткізілгендердің ішінде 26 жастағы аяғы ауыр келіншек те бар. Бұл жүктіліктің 20-21 аптасында екен. Жәндік шақты деген диагнозбен түскендердің барлығы әйелдер. Шұғыл түрде медициналық бригада барып, алғашқы медициналық көмек көрсетілді. Енді бұл жерде айта кету керек, бір жағдайда, яғни жас келіншек жүкті, яғни 22 апта, оны Бейнеу аудандық орталықтандырылған ауруханаға жатқызуға тура келді, себебі алдағы уақытта дәрігерлердің бақылауында болады. Қалған 6 жағдайда алған жарақат, яғни саршаян шаққан кезде, ол адам өміріне қауіпті емес. Бірақ дегенмен де оларға алғашқы медициналық көмек көрсетілді. Шағын жерейде, өздерінің жеке үйінде болған. Енді ол қандай жағдайда болып жатыр, қайдан тап болған, оны әлі белгісіз.